Түркістан облысында арманы орындалған ерекше балалардың саны 500-ге жуықтады. Жоба басталғалы 3 жыл ішінде әр түрлі қалаулар орындалған. Бүлдіршіндердің бірі планшет қаласа, енді бірі велосипед тебуді армандайтынын айтып, тілдей хатқа жазған. Солардың бәріне қол жеткізуге кімдер көмектесті? Арманы орындалмаған тағы қанша бала бар? Тілші тарқатады. Осы өзден балалардың бүгінгі көңіл күйін бейнелейді, себебі бүлдіршіндер армандағы сыйлықтарына қол жеткізіп қана қойған жоқ. Көңілді көрініс тамашалады, күндерін қызықты өткізді. Бүгінгі шараға 10 бүлдіршін қатысты. Балалар армандағы сыйлықты қағаз бетіне түсіріп, көптен күткен сыйлығына қол жеткізді. Мәселен, Ордабасы ауданынан келген 8 жастағы Рамазан Қадыр планшет алуды армандаған екен. Сондай-ақ ол полиция қызметкері болғысы келіпті. Мен өскенде полиция болғым келеді. Мен адамдарды қорғағым келеді. Мен ол үшін мықты болғым келеді. Спортшымен айналысқым келеді. Мен көгемнің жұмысы полиция. Мен ұшеттен жұмысқа бардым. Маған ұнады ол жер. Бүлдіршінің қалауы ескерусіз қалмады. Ол өз секілді кішкентайлармен Түркістан облыстық полиция департаменті жедел басқару орталығына барып, ондағы жұмыс барысымен танысты. Айта кету керек, армандар орындалады жобасының бүгінгі бағдарламасы Түркістан облыстық полиция департаментімен бірлесе ұйымдастырылды. Сондай-ақ, құзырлы орган өкілдері атынан сыйлықтар үлестірілді. Барлық көшелер, саябақтар, мектептерде орналасқан камералар сол жедел басқару орталығына интеграцияланған. Яғни сол жерде нақты уақыт режимінде көруге болады. Соны біз балаларға апарып, өз көздерімен көрсетіп, жалпы полиция ағаларының қалай жұмыс істейді, қалай оларды бақылап отырады бейне камерадан, соны көрсету мақсатында әрі қарай экскурсияны жалғастырамыз. Айта кетсек, армандар орындалады жобасы аясында 500-ге жуық баланың қалауы орындалды. Нұрдәулет Сыздық, Медет Пірәлі, Түркістан 24.